Осы дебірлі додада Алматы облысының биатлоншылары Елена Хрусталева мен Диас Кенешев және мәнерлеп сығанаудан Абзал Рахымғалиев байрақты бәсекеде ел намысын қорғайды. Талдықорғандағы жоғарғы оқу орындарының ұстаздары мен студенттері де жерлестеріміздің жеңіске жетуіне қолдау білдірді. Үш шақырымға созылған сайыста 60 адам өзара бақ сынасты. Олардың көпшілігі шаңғы жарысына алғаш рет қатысқан. Десе де бұл сайыс олардың спортқа деген ынта жігерін арттыра түсіп, жеңімпаздар арнайы сыйлықтармен марапатталды. Сондай-ақ бұл жиында мини-футбол мен арқан тартысудан да жарыстар өтті. Еліміздің, жұртымыздың сенім артып жіберген Сочидағы біздің олимпиада мүшелеріне біздің Қазақстанның туын жоғары желбіретіп, ән шарықтатсын деп осы жақтан қолдау жүргізіп атырмыз. Жеңіс тілейміз.